Енді қар жауғанда қысқы дөңгелексіз жүрген көлік иелері жауапқа тартылмақ. Өйткені келер жылдың қаңтар айынан бастап жаңа техникалық регламент өз күшіне енеді. Бұл жаңа техникалық талап кеден одағына мүше елдерде жүзеге асырылмақ. Аталған регламент ұйымға мүше мемлекеттердің жол жағдайы, экологиялық, климаттық мүмкіндіктерін ескере отырып қабылданған. Бұдан былай ел аумағында қақаған қыста жаздық дөңгелекпен зулаған жүргізушілер 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейді. Қазақстан көлікті дөңгелектерінің қауіпсіздігіне байланысты техникалық регламенттік ережеге келісім берді. Енді біздің жолдарымызда көлік қозғалысы барысында апаттар мен түрлі оқиғалар азаяды деген үміттеміз. Ал ережеге бағынбағандар бірінші кезекте өздерінің қауіпсіздігін сақтамаған үшін айыпталады. Енді жол полициясы қызметкерлері көлік дөңгелектерінің техникалық регламентке сай келу-келмеуін қатаң қадағалайтын болады. Тіпті тәртіпті бақылаушылар көліктің мемлекеттік нөмірін алып қоюға да құқылы. Сондықтан әрбір темір тұлпар тізгіндеген адамның 90-нан наурызға дейін дөңгелегін қыстық тіспен қаптағаны дұрыс. Технический регламент является частью технического регулирования. Техникалық талап, техникалық қадағалаудың бір бөлігі. Мұндай заңның енгізілуі жол қозғалысының дамуына жол ашады. Мұндай мәселе әлемдік деңгейде тиімді болғаннан кейін көтеріліп отыр. Жалпы техникалық регламент жолдың тазалығы, апаттарды болдырмау, көліктерді қадағалау тұрғысынан қолайлы. Кәрі құрлық тәжірибенің бұл түріне әлдеқашан көшіп қойған, бірақ Дания, Италия елдерінде қыс маусымы қазан айынан басталады. Сондай-ақ шетел көліктерінде көктайғаққа төтеп беретін шынжырлы механизмнің де орнатылуы міндетті. Тиісінше қыстық дөңгелекке ауыстырмаған үшін Европа елдеріндегі айыппұл көлемі бізден де жоғары. Көлік тізгіндеген көпшілік жыл маусымдары ауысқанымен дөңгелегінің тысын ауыстыруға асықпай жатады. Осының кесірінен жол көлік оқиғалары да жиі орын алады. Ал жаңа техникалық регламентке сәйкес автокөліктің қыстық дөңгелегінің тысы 4 мм-ден кем болмауы тиіс. Ал бұл талап жаз айларында 1,16 мм-ге дейін қысқарады. Қаламыздағы қоғамдық көліктерде жаңа регламент аясына көшпек. Әйтсе де Алматы электротранс басшылығының айтуынша жаңа талапқа мойынсұну мекеме үшін біраз шығын әкеледі. Заң болғаннан кейін оны орындау керек қой, бірақ енді бір жағдайлары бар, өйткені қосымша шығындар шығаруымыз керек. Мысалы үшін мынау қарамағымыздағы резиналарды, ол да ақша келген дүние, қыруар ақша келген дүние. Сондықтан оларды алып тастап, жаңағы қоқыстың арасына апарып тастау өте үлкен қиянат па деп ойлаймын. Сондықтан біз соны аяғына дейін қолданып, сол келесі жылы сол заңды орындау несіне кірісеміз. Үш ел келісіп бекіткен құжатқа сәйкес, егер M+S маркасы белгіленген дөңгелектер болса, онда жылдың бар маусымында да жүруге болады. Бірақ мамандардың айтуынша, мұндай маркалы дөңгелектердің шынайы қыстық шинаға қарағанда сапасы мәз емес. Абай Аймағамбетов, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы.